Бөрлі ауданында сайлау өтті. Жарсуат ауылдық округі әкімі лауазымына үміткер ретінде үш кандидат тіркелді. Бұдан бұрын аудандық мәслихат депутаттары үш кандидаттың сайлау алды бағдарламаларымен танысқан болатын. Әрбірінің елді мекенді дамытуға қатысты жоба жоспарын сараптай келе, халық қалаулары таңдау жасады. Көпшілік дауыспен бұл лауазымға бұрынғы әкім Асқар Утилиев лайық деп танылды. Халықтың жоғын жоқтау ақынға, мұңын тыңдау әкімге серт. Қайта сайланған ауыл әкімі елді мекеннің әлеуетін арттыру бағытындағы жұмысын жалғастырмақ. 55 жасар Асқар Утилиевтің білімі жоғары. Маманның жалпы еңбек өтілі 36 жылды құраса, соның 27-сін мемлекеттік қызметке арнаған. 11 депутат жаңа дауыс берді, оны Утилиев Асқарға берді 43-ке, бір депутат Амангелді Нұқты Қанқанұлына, 91% Утилиевке, 9% Амангелді Нұртілепке берді. Соныменен дауысының көп алғанына байланысты Жарсуат ауылының әкімі болып Утилиев Асқар тағайындалды.